Журналист болом деген бир максаттарым болду. Кийин мүлдө башка жерге кеттим. Астана көчүп кеттим ба? Таба алмай калдым. Астанада мен таксовать эттим. Казмедианын табалдырын аттоодон кудай сактасын. Неге осы кәсипке жаңа әбесин? Мен биринчи курстан баштап саудо менен алыстым. Казакстан боюнча жыл сайын 30% ажырасып. Ол түнгү маселеде ол атмосфера жүрмөйт да. Түнгү аламанын алды бол деп курандап жүрсүңөр. Ал Кытай бизге кандай селитраны билет берет? Эрине, ол міндетті түрде тестостеронға әсер етеді. Мен ол кісілерге айтқаным, мен көтенің беретін жәлеп қатын емеспін. Көп нәрсемен айналысып отырсың. Ол өзінің нәтижесін беріп жатыр ма? Әр адам менің бір жыл ғана уақытым бар, өмірім бар деп өмір сүру керек. Аманат Драйв туралы енді түрлі пікірлер айтылады, оны жерде айтпай қояйық. Бір салғыны өзіңе де тиіп жатқан жоқ па? Неге сен жарнама алайсың деген сияқты. Енді жалпы енді қалай айтсам болады, көш деген жүре жүре келеді сөйледі ғой. Әлде бір кәдімгідей бір қорқыту үркіту болды ма сонда? Қалай түсінуге болады? Қорқыту үркіту де ол бәрі болды. Армысыздар, құрметті көрермен, бүгін бізде қонақта Жылқышыбай. Қош келдің, Жылқышыбай. Рахмет. Енді өзің секілді сұхбат жанрының бір майталманы емеспіз. Өзің сияқты ала алмаймыз шыны керек, бірақ енді тырысып көрейік. Осы уақытқа дейін негізі неше сұхбат бердің? Жалпы. Өзіңнен сұхбат алғансың ғой. Біріншіден шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Екіншіден Рауан Оқасты бүгінгі таңда өскелең жастардан бірі білсе де бірі білмейді, бірақ біз өздеріңе қарап бой түзеп өскен азаматтардың біріміз. Қазақ ұлттық университетінде журналистик факультетінде бізден 2 жыл болса да сіздер ерте бітірдіңіздер. Онымен қатар өзіңнің енді телеарналардың барлығының есігін тоздырған азаматтардың бірісің. Үздік комментаторсың, мықтысың, сондықтан олай өзің түсірме, мен үшін биік тұлғасың. Бірден мақтауға көштің ғой. Енді сен өзің көбіне мысалы сұхбат алушыларды жылатып жатасың. Бүгін өзің жылап қалмаймын деп ойламайсың ба? Енді ол көз жасына ерік беріп деген. Былай адам өзіне сеніммен айтқан дұрыс емес. Мен жыламаймын, мен басқа қылмаймын деп бәріміз пендеміз ғой. Ол адамның бұл өмірде өмір сүруі, күлуі, жылауы ол барлығы аяқ асты болатын сәт. Сондықтан мен өзіме қазір бірдеңе айтудан аулақпын. Өзіңе жас толды. Енді сіз шақырып отырсыз, мен келіп отырмын. Қолымнан келгенше жауап беремін ғой. Енді қазір өзің енді журналистика факультетін бітірдің, 4 жыл оқыдың. Бірақ қазір журналистикада да жүрсің, шағын өзің кәсібіңде бар. Осы кәсібің жайлы айтшы, біз көбіне енді білмей жатады. Қашан аштың, немен айналысып жатсың? Кәсіп жайлы айтқан кезде мен өз басым о баста 11-ші сыныпты бітіргеннен үйдегілерге айтқам. Мен мүмкіндік болса жоғарғы оқу орнына түспей қояйын, кәсіппен жүрейін, тірлікті жасайық. Әйтеуір өзіміздің бетімізді өзіміз сыққан дұрыс, сондықтан біреудің қолына қарайтын уақыт жоқ, айлыққа жұмыс жасайтын менің ондай бір қасиетім жоқ, сондықтан мен кәсіппен айналысайын деп о баста бір шешім қабылдаған едім. Сол кезде әкем, балам енді осы Нұртілеу ағаларың жолын берсін, Амангелді Сейітхан ағаларың жолдарын берсін, сол кісілердің бағдарламаларын көргенде қарап отырасың, сүйсініп басқа боевиктерді көрмейсің, соларды көресің деп сөйтіп әкеміз айтқаннан кейін осы Қазақ ұлттық университетіне келіп тапсырған жайымыз бар. Содан кейін журналист болдық, бірақ журналистика түскеннен кейін оны менің группаластарым барлығы біледі. Мен бірінші курстан бастап саудамен айналыстым. Маған бір табан сауда жақын болды, себебі ол енді бизнес демей қойын, сауда дейін, кішігірім сауда. Адам тәуелсіз болады, бірдеңе сатып, бірдеңенің дәмін татса ақшаның. Ол кезде өз тәуелсіз болады, кез келген адамның көзіне тікере қарамаса да қалтасына қарамайды, мына 5-10 теңге шығарып бере ма, бір жерден жымқырып кетемін демейді, өз өзіне сон. Сауда деген ол артықшылығы сода. Сондықтан енді қазір былай айналысып жатқан шаруаларым осы ер азаматтарға керекті. Ер азаматтардың екінші жүрегін дүрсілдетіп соғатын, соқтыратын әйтеуір сондай дүниелерді, табиғи мына маралдың мүйізінің қаны бар, қызыл кітапқа енген түрлі шөптерді мынау Алтай өңірінен алып келеміз. Сол жақтан алып келіп осыяққа бізге фасовать етіп керекті дәрумендерін қосып халыққа сатып жатқан жайым бар. Неге осы кәсіпке жаңа әуесің? Бұл кәсіпке әуестігіміздің себебі
Я қолымнан келгенше мен мойка шалам, қолымнан келгенше мен де организация ашуға шамам келеді. Бірақ ол аяқ аттасаң сол тірлік шаруа бар ғой. Мысалға бізде мен енді ол менің бұл пікірім емес, бұл сондай қазір статистикада қарайтын болсаңыз, біз әлемде 15-ші орында тұрмыз ажырасудан. Қазақстан бойынша жыл сайын 30% ажырасады. Өзіңіз ойлап қараңыз, неге ажырасады? Не түсінем әрине. Бастағы проблема, төленбеген кредит, нанға ақша, біреу ішеді, біреу жегеді деген сияқты. Одан да бөлек мәселе бар ғой. Одан да мәселе ол түнгі мәселе. Е? Ол түнгі мәселеде ол атмосфера жүрмейді да. Түнгі аламаның алды бол деп ұрандап жүрсіздер. Сондықтан ел қуат мықты болу үшін не істеу керек? Әрине керек дәрумендер түсу керек. Неге керек дәрумендер түсу керек? Мен өзімнің тауарымды ешқашан пихат етпеймін. Керек болса менің алмай кетсін, жұрт басқанын ала берсін. Бірақ менің айтатыным, қарапайым егіннің өзін қазір егу үшін Қытайдан селитр алып кеп, соған қосады да, егінді сол арқылы өсіреді. Олсыз болмайды. Ал Қытай бізге қандай селитраны береді? Әрине, ол міндетті түрде тестостеронға әсер етеді. Слабый жерден ұрады. Сіз мен егіннің өзін айтып отырмын. Мен сізге алма, бағана қияр, помидор, ол дүниені айтпай қояйын, бананыңыз бар кеп атқан. Сондықтан аяқ астынан осы мәселе бізде өршіп кетті. Құдай өзі сақтасын. Енді бір 20 жылдан кейін бізді қыздарымызды қияға қондыра алмауымыз мүмкін. Өйткені өзіңіз білесіз, осындай сол шаруаны біле тұра, енді сол шаруаға қолдан келгенше белшеден кіріспесек те, қолдан келгенше кірісіп жатқан жайым бар. Өзіңде проблема жоқ ондай? Енді менде Құдай өзі сақтасын, 5 балам бар. Аллаға шүкір. Басқа себеп әсер етті. Енді қаз көпшілік сені тани бастады. Мысалы енді 5 адам өтіп баратса, соның екеуі сені таниды. Енді бұндай жылқышыбай деген атқа сен бірден жеткен жоқсың. Өзіңнің бір жүріп өткен жолың бар. Сәтсіздіктер де болды. Енді өткенге оралсақ, мысалы өзіңнің осы журналистикадағы карьераңды, мансабыңды бастапқыда Алматы тілі арнасы келіп, тәжірибеден өттің. Спорттан бастап. Е? Алғашқы ұстазың Бақтияр аға. Е? Бақтияр ағамыз әсірін. Содан кетіп қалдың саудаға. Осы бір сәттерді айтшы, сол бір кезде бастапқыда өзің жалындап бір келдің, журналист боламын деген бір мақсаттарың болды. Кейін мүлде басқа жерге кеттің. Астанаға көшіп кеттің ба? Таба алмай қалдық. Астанада мен таксовать еттім. Астанада бір жылға жуық таксовать еттім. Бекболат Тілеухан мырзаның Нұрастана деген фирмасы бар. Сол жаққа жұмысқа шақырды. Механик боласың деп. Ол жақта ауыр ұнамады маған. Содан кейін амал жоқ, Алматыға келуге бет жоқ. Қазмедиадағы қазіргі кісі боп төбеңнен қарайтын адамдар сол кезде есіктеріне кіргізбеді. Яғни собеседование дейміз ғой, кіріп сөйлесіп, мән-жайды түсіндіруге не деп мен айттым, маған бір мүмкіндік беріңіздер 10 күндей. Мен жұмыс жасайып көрісейін. 24 кезеті бола ма, хабар бола ма, ұлттық арнасы бола ма деп. Бірақ ондай айтқызбады, мүмкіндік болмады. Сол күзетші мырза сол жерде қайтарып жіберді. Қайтарғанына мыңда бір шүкір. Қазмедияның табалдырығын аттаудан Құдай сақтасын. Неге енді ерте жарамадың өзің? Бірақ жүріп қалған сияқтысың. Жоқ, ол бірақ жүріп қалдың деп айту өте қиын нәрсе. Ол аттың да өзінің шабатын кезде бабы болады. Ол құнан кезінде, дөнен кезінде бәйгені алмаған аттар кейіннен басқа бір адамдардың қолына барып мықты шауып жатады. Сондықтан ол адамның да өзінің тізгінді, екі жыл бір тізгінді қолға ұстап шабатын уақыты болады, көзге көрінетін уақыты болады. Қазір менде тайраңдап жүріп осылай бағанағы аузыма келгенін бәрін оттай беруіме болады. Құдай өзі сақтасын, бірақ ондай нәрсені біз табысқа жетпейміз. Бұрын енді көпшіліктің танылуына өзің әсер етіп жүрдің, бірақ кейін өзің осы YouTube-ты алдың, YouTube-қа келдің, бір өзіңде бір уверенс пайда болған сияқты. Соған келісесің бе? Иә, шындығында енді ол кезде мен жасырмаймын, осы уақытқа дейін енді қолдан келгенше біраз кісілерге қолғабысымызды тигіздік.
бір 10% болса да 15% болса да солардың жарқырап жүруіне үйткені маркетинг құтты жақсы білем адамды қалай танымал қылу керек екен стратегиялық пландарында білеміз сіз айтып тұрған адамның алдында да мен бірталай адамдарға қолғабыс тигізгем оған алып келіп соның көмегі арқылы мен әйтеуір аз деген өсу есептігін тигізіп ол адамға тақап айта берудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Қысқа нұсқа жауап беріп отсын. Енді тағы да өткенге саяхаттасақ, 2016 жылдары ол кезде енді кәдімгі өзіңде бір стимул мықты болды, барлық жерде әйтеуір есіктерді тоздырып жүрдің, әйтеуір бір нәтижеге жетсем екен, бір қол жеткізсем екен деген бір сәттерің болды. Әйтеуір сені қараған кезде бір күшің қашып жүретін барлық жерде ше. Бір отырмай, бір отырған сәтін көрмейміз, әйтеуір бәрі жерде жүріп, бірден екі нәрсе құрап деген сияқты. Содан бері машинаның құны 100 есе өсіпті. Рас қой. Қалай бірден 5 жылда осындай дәрежеге жеттің? Кімдер саған ықпал етіп кетті осы? Енді бұл жерде өзіңіз жақсы білесіз. Біреу тіреп тұр ма әлде? Өзіңіз жақсы білесіз, Рауға. Халиф Алтай атамыздың 100 жылдығын жігіттер жасайық деген ол кім? Мен мақтанғаным емес, әрине идея авторы өзіммін. Спонсорын таптым ба? Таптым. Көз түрсінде жақсылық үшкен бір фатамыздан бастап бәрін шақырдық ба? Шақырдық. Ол барлығын білесе. Данияр Қасқыров ағамызға мыңда бір рахмет. Составымен келді. Жұбан Шексенұлы Шымкенттен келді мысалға. Жылқысын сойып, жан жақтан ағайындарды шақырып, оны өткіздік. Сосын біздің алаш ұрпақтарына арнап оның да асын өткіздік. Ол кезде әйтеуір сіз айтқандай сияқты бірдеңе жасасақ, әйтеуір бір шаруаны істесек деген мақсат қана болды. Сол кезде атағыдардай кісілерден барып, мысалы біз ішкім емеспіз ғой, есігін қағып әрқайсынан 500 мың теңгеден алған кездеріміз де болды. Оны әрине сол өзіңіз футбол ұйымдастырайық деп сол жаққа жұмсадық. Қаржы ауып, айтыр шамамыз кенже абыроймен атқардық. Ол кезде енді сондай амбиция болды, бірден жасысақ, істесек, айтыр жастар үлгі алса деген сияқты. Бірақ кейін уақыт өте келе қарасақ жан жағымызға оның жасаған мен әр уақ енді ырза болсын әрине, бірақ кейбір адамдар басқаша түсінеді екен. Мыналар неге бүйтіп жасап жатыр, неге қоғамдық шараларға араласып жатыр деген сияқты. Сондықтан жалпы адамның көңілінен шығу өте қиын. Өзіміздің қасымызда жүрген интригант балдар пайда болды. Білесіз ғой, сондықтан сол мәселені сол қалпы қолдан келгенше жаптық. Дей тұрған мен сіздің сұрағыңызға келетін болсам. Соның бәрі тәжірибе сияқты. Иә, әрине оның бәрі тәжірибе, жүгіріс. Алдағы уақытта әрине ондай мәселелерді ауқымды түрде жасаймыз. Рауға сабақ дейді сәтімен. Ең бастысы білдірмеу керек. Салмақты болу керек. Сол кезде сен бетіңді қайтарған кісілер қазір? Ол кезде мен бетімді қайтарған кісілер, ол кісілер қазір мені өздеріне жұмысқа шақырып, өз өркенде дамы, сенің өсетініңді сонау 2015 жылдары білгенбіз ойбай деп. Деп сөйлей бастады? Деп сөйлей қазірде. Қазірде шақырып отқандар бар. Астанадан былтыр қызмет ұсынғаны бар. Биыл да бір қызметтер ұсынып отыр. Телеканалдың анау бол, мынау бол, бағдарламалар бөлімін ал деп. Қажет емес. Кезінде мені адам қылмаған адамдар маған не үшін керек? А бірақ бізге көмектескен адамдарды мен ол кісілерді әлі ұмытпаймын. Сол кезде бізге көмектесіп, стадионын беріп, бір қойын беріп, біреу ақшалай берген кісілерге түбі ертеңмен ол кісілердің алдарынан өтіп, екі есе мен жақсылығымды көрсетемін оларға. Қанат Тілеухан, Қасым Аманжол, Аманжол Рысмендиев сенің өміріңдегі алар орны осы кісілердің. Енді ол кісінің бұл қазақтың енді үш азаматы ғой. Қасым Аманжол енді ол кісінің енді орны мүлдем бөлек. Қазақстанда сатылмаған журналист кім десеңіз, мен сол кісінің есімін айтатын едім. Сатылмаған, ешкімді сатпаған, ар таза, өзгелер сияқты ақшаны көріп. Өзіңше сатылдың ба осыған? Мен сатылсам, кәдімгі бұл сұрағыңа жауап беремін. Қасым Аманжол мырза азаттықты бүгінгі таңда азаттық қылып жатыр. Маған айтыңызшы, Нұреке, міне мынандай азаттықтың подписчигі мынандай өсіпті мысалға.
Kafkaz'da өсіпті, Өзбекстанда өсіпті, Тәжікстанда өсіпті деп айта алмайсыз. Қазақстанда өсірген сол кісі. Зерттеулер жасап атыр мына. Оның бәрі кімнің арқасы? Қасағаның арқасы. Сол 2000 Астанада таксовать етіп, жүргеннен кейін осы Алматыға келдім. Бүткен жұмысы құрсын. Бағана не болды? Енді ауылға көшем, мал бағам деген ой болды. Сол кезде Құдайдың қалауымен Қанаттілеу Қамырзалардың қасынан табылдым. 2015 жылы сол кісілердің қасынан табылып, Азаттыққа жұмысқа кірдім. Азат ол кезде Қазақ Ньюсқа. Оң ТВ, Қазақ Ньюсқа жұмысқа кірдім. Оң ТВ арнасына. Ол кезде таң болған. Содан кейін 150 мың теңге айлық берді ол кісілер маған. Мен өмірімдегі өте қатты қуанған сәт сол кезде болды. Қанат Тілеухан ағамыз жамандығым жасырып, жақсылығымды асырып, бетімнен қақпай қасымаға кеулер. Қолдан келгенше мені сүйреді. Оң ТВ арнасында бәрі тарап кеткен кезде ең соңында мен қалдым сонда. Сол кезде маған көмек берген Ержан Көшкінбай. Елегенге де көп рахмет айтам. Мені арнайы репортаждар жасатқызып, үйреткізіп, неткізіп. Енді оның бір әрине қасым ағалардың сол кезінде қастарында жүріп үйрендік. Содан кейін Ержан мырза ең соңына дейін өзі алып қалды. Ол кезде кредитім де жіптер өт, 120 мың еді, өзім 150 мың алам, 30 мың теңге қалтамда. Сол сөйтіп нетіп күн көрдік. Содан кейін 31-ге бардым, 31-ден кейін Евразия арнасында қызметте болдық. Евразия арнасынан кейін КТК телеарнасына бардым. Білесіз қой қандай бағдарлама, шеф-редактор болғам де. Сол бағдарламада жүргеннен кейін мені Аманжол шақырды қасына. Енді ол Аманжолмен таныстырған тікелей өзіңіз. Оғанда ондай жоққа шығару болмайды. Не берді сонда Аманжол саған? Уверенность берген сол кісі ма? Енді уверенность деген нәрсе жалпы адам өз-өзіне сену деген мәселе ол... Енді оның жұмысы сол ғой негізі ана бәріне беретіні. Жоқ, беретіні рас ақиқат, бірақ дей тұрғанмен әркімге сенімділікті ол ата-бабаның қанымен келетін нәрсе. Құдай тағаланың қалауымен ата-бабаның бағанағы қанымен келетін дүние. Ол нәрсені басқа нәрсеге барып сырып қоюға болмайды. Дей тұрғанмен бұл яғни бағана коучтың адамға беретін әсері өте орасан зор. Себебі қасыңда 100-ге жуық адам болады. Әрқайсысы әртүрлі саладан. Біреуінің бағы жанса, біреуінің бағы жанбай жатады. Сол жерде неге менде осын мәселе, неге осын жасамасқа, неге ұмтылмасқа деген ой болды. Кейіннен Аманжол қасына шақырып, сонымен Аманжолға айттым. Сен маған ақша төлеймін деп уайымдама. Мен сенде тегін жұмыс жасауға дайынмын. Қолымнан келгенше көмектесуге дайынмын деп. Сонымен Аманжолды 6 ай ма тегін жұмыс жасасын. Қасында біраз жүрдің, қашпауын көтердің. 6 ай жұмыс жасап, содан кейін Аманжол сол 6 айдағы менің еңбегім бар, басқа еңбекті көріп маған автокөлік сыйлады. Infiniti. Өзіңіз білесіз. Иә, сонымен. Бұрынғы машинаңды сен сатып жүрдің ба? Жоқ, бұрынғы мәшемді ініме бердім, бауырыма. Әлі бар ол. Үш азамат жайында айтты. Енді жаңағы сұраққа оралайық. Қасым Аманжол ешқашан сатылмаған журналист. Өзіңші, өзіңе көп ақша ұсынатындар бар, ол жасырын емес. Сенің YouTube арнаңа шығып сұхбат бергісі келетіндер де көп. Өткенде YouTube арнаңа тамашалап отырсақ, бір бизнесмен жайлы жасапсыңдар. Коптермен түсіріп, кәдімгі әдемілеп тұрып. Енді айтып беремін сізге ат жөнін бәрін. Ол енді ақылы түрде болған шығар. Жоқ, мен тікелей айтайын. Жалпы осы журналистикада болса, ақша алатын журналистер жөнінде айта кетші. Көп қой ондай. Мен Раука, сіз өзіңіз жақсы білесіз. Мен экранға ойнайтын азамат емеспін. Мен айтсам турасын айтамын. Маған бір басып бармағымды бүгіп, әдемі болып көрінудің, ачық жүрудің ешқандай керек емес. Мен қандаймын сондаймын, өзіңіз білесіз. Сол себептен тікелей айта кетейін, мен егер сатылатын журналист болсам, мен қазір бір партияны ұрандатып жүретін едім. Сөйтіп ауыр сөйлемей қойын, екінші партияға секіріп жүре беретін едім. Ең соңында аманаттың туын көтеріп, мені деп жүретін едім. Мәжбүрлер секілді. Мен, иә. Содан кейін мен егер сатылатын журналист болсам, мен қазір бір мемлекеттік арнаға баяғыда ауысып кетуіме болады былтырақ. Бәрін қойып. Мен егер сатылатын журналист болсам, мені Сәлем Соушылы бар, басқасы бар, баяғы сатып алатын еді.
Оның ешқандай жасыратын ештеңе жоқ. Келді, айтты, қызмет жасайық деген ұсыныстар болды. Мен сатылатын журналист болсам, мен мына Қапшағайдағы казинолардың бірі маған келген кезде әп-әдемі ақша берді. Букмекерлер? Жоқ, казинодағы Қапшағайда казинолардың бірі. Просто біздің логотип тұрсын, басқа тұрсын деген сияқты. Мен ол кісілерге айтқаным, мен көтенім беретін жәлеп қатын емеспін дедім. Ренжімеңіздер дедім. Одан бөлек, атын айтпай қойын, бізде өзі бір айтулы Винокуровқа дейін сатып алып жүрген букмекерлер бар ғой. Әжептәуір ақша ұсынған кезде, мен баяғыда сол ақшаны алып, осы Гагарин парктың бойынан бір төрт бөлмелі үй алып, мәз болып жүрмей болатын еді. Мен ондай неге барған жоқпын. Бірақ Гагарин паркты қалбасаң да төр бірнеше өйткені неге екенін айтайын мен сізге. Бәрін осы Гагарин парктан қымбат болады ау. Қазір сіз бір сұрақтан бір сұраққа секіріп аласыз. Сондықтан жалпы ойын құмарлыққа бағанағы деген дүниелерге мен жарнама жасағым келмейді. Сол себептен енді менің өзімнің сатылғаным сатылмағанымды сіз өзіңіз содан сараптай беруіңізге болады. Ал жалпы біздегі журналистердің арасынан сіз айтып жатырсыз ғой, сатылып жатқан, сатылмай жатқан деп, оны Facebook пен Instagram-ға және де Telegram-ға кіретін болсаңыз, кімнің қаншалық сатылып жатқанын көресіз. Ұялу керек. Бұл журналистика саласы, бұл сатқындардың ордасына айналмау керек. Өйткені одан бөлек ақша жасауға болады. Қажет емес. Барып ананы боп салап, ананы қорқытып, ананың видеосын жариялаймын деп айтып, басқа деу, анау деу, мынау деу. Мен әріптестерім, кешірім өтінемін, мен әріптестерімнің барлығына топырақ шаша алмаймын. Дей тұрғанмен бұл журналистика саласы бір таза саланың бірі болу керек. Сіз жұмысқа барған кезде сізден сұрамайды ғой, Рауан, маған 500 доллар берсең, мен сені кіргізем деп. Сізді кіргізем деп, 1000 доллар берсең, сізді кіргізем демейді. Ең бастысы бұл таза мамандықта, таза сала. Шығармашылық орда, әйтеуір өзің талабың мен талантыңмен түсесің, одан кейін қажет емес екі қолды бұлғаудың. Иә, мен жоққа шығармаймын, бар бізде журналистер. Жақсы ақша жасайтын журналистер бар. Жүр ғой қазір. Біреуі Турцияда жүр, біреуі Кореяда жүр, біреуі Египетте жүр. Жүргенде былай жүрген жоқ, турмен жүр. Ананы дұрыс сүйіп салғаны, мынаның салғаны дұрыс емес дейді. Мынандай дүние дейді, анандай дүние дейді. Енді ар ұяттар білсін. Олардың постын бір жыл бұрын қарайтын болсаңыз, сол нәрсеге ол қарсы шыққан жігітті. Бірақ қазір сол турмен бірге жүр. Енді сіздің YouTube арнаңызда сұхбат бергісі келетін азамат неше түрлі бар? Сұхбат бергісі келетін азаматтар өте бар шындығында. Мен енді сіз бағана сұрап атсыз, коптермен түсірген екеніңіз басқа деп. Думан деген азамат, ол азамат осы күнге дейін бетегеден биік жусанын аласы азамат болған азаматтардың бірі, еш жерде жарияланған емес, өзінің шаруасын жасайды. Ол азаматтың маған жақсылығы осыдан бір жарым жыл бұрын өткен, мен өзім шама келгенше бір үй соғайықшы деп үй соғып жатқан кезде бір ойда жоқта хабарласады бір кісілер. Нұреке, осындай осындай ламинат жағын уайымдамаңыз, мына жағын уайымдамаңыз деп. Мен не үшін деп сұрасам, сіз енді әйтеуір шамаңыз келгенше шапқылап отырған азаматтардың бірісіз, тәуелсіз журналист деген атауыңыз бар, біз сізге көмектесеміз дейді. Сосын мен айтамын, жоқ, әуре болмай қойыңыздар, мен ламинат емес линолеумді алып қойдым десем, үйтіп ертесі күні ол кісілер ортақ таныстарымыз арқылы бағанағы ламинатын беріп жіберіпті. Үйім 100 квадрат болса, 200 квадратқа беріп жіберіпті. Мен қайран қалдым. Содан кейін барып бір дастарханда отырғанда, аға, мен сізге ақшаңызды берейін деген кезде, жоқ, мен сізге ақша сұраған жоқпын деді. Содан кейін араласа келе, мен ол кісіге айттым, рұқсат болса ағасы, сол жасап жатқан жұмыстарыңызды көрсетейік. Мысалға, ол кісінің бір қызық жағдайы, өзі ғана Алматыда, бірақ бүткіл семьясының барлығы Қытайда. Яғни баласы Қытайға келмей, ол кісілердің семьясын ұстап отырады сонда. Или Қытайда баласы қалады, или семьясы ал Қазақстанға келеді. Сондай шарт қойған. Өйткені ана бала, бағана Думан деген мырза, жасы небәрі 40-қа келсе де басы өте қатты істейді.
Енді осы туылған кезде математик болып келген десек болады. Ондай азаматтың басы бізге керек қой. Соны шығару мақсатында, көрсету мақсатында ешқандай көкесіз, ешқандай мынау Назарбаевтың кланында болып, солардың туған туыстарымен немесе жекжат жұраттарымен бір жерден бірдеңені іліп, бірдеңені жеген азамат емес. Неге біз ондай азаматтарды көрсетпейміз? Ал біз ондай азаматтарды көрсетіп қалған жағдайда бір ғана сұрақ тұрады, соны ақша алдың ба деп. Мен төбемде бір ғана Алла Тағала тұр, егер мен сол кісіден сол сұхбатым үшін 1 миллион теңге алатын болсам, мен жер басып жүрмей қояйын. Ақиқатын айтайын. Енді қазір көп адамға көмектесіп жүрсің енді өзіңнің мына YouTube арнаң арқылы, әлеуметтік желі арқылы. Енді көп адам сені оқиды, көреді. Кейбір тұстарда бір көп адамдарға жаңағы бір мәселесін шешіп берерсің. Осы жерде айтып жүрсең, не береді ол саған көмектескен? Көмектескен біріншіден мен ол қазір ол көмекті доғарғам. Себебі доғаруыма мынандай бір жағдай болды. Халық қарапайым сол жұтаң қара су мен қара нанға жармай отырған отбасыларды мен сіздерге ұялып беремін, мен сіздерге кредитін жауып беремін деп құлақтарын көтере берудің қажеті жоқ. Қажеті жоқ. Өйткені сіз оған қанша жерден үй әперіңіз, автокөлік әперіңіз, ол маңдай термен келмегеннен кейін ол үйді ары қарай несібелеріне жаратуы ол да үлкен сұрақ белгісі. Қолымнан келгенше мен көмектестім. Мен не береді дедіңіз ғой маған? Беретін еді, егер мен өзімнің кәсіби голдымды қойсам, мені бір кейбір әріптестерім сияқты. Сол кәсіби голдқа тиімді жинатсам, басқа қылсам болатын еді. Мен әрқайсысының өзінің кәсіби голдын қоямын. Ол ары қарай ол ақшаны не қылады, қайға жұмсайды, өздерінің еркі. Алатын үйлерін алады, қалған ақшаларын қояды, нетеді. Ол шындық. Ол ақиқат. Яғни қазір жұртым жұтамасын деген айдар жоқ па? Жұртым жұтамасын деген айдар бар. Ол айдар конверт ұсынам. Мысалға сіз маған қонаққа келсеңіз. Сіз үш конверттің біреуін ашасыз да, өзіңіз қалаған адамға барып көмектесесіз. Сіз оған үй әпересіз ба? Автокөлік әпересіз бе, ерік өзіңізде. Соның негізінде көмектесіп жүрмін ма, или ол бөлек пе жаңа басқа? Жоқ, сол бағдарламаның негізінде. Яғни жалғасады ол тағы. Ит өмір деген бағдарламаның арқасында 10 үй алынды ғой. Біраз адамдар. 10 үй алынды. 4-5 адамның пәтері кредит жабылды. Одан бөлек 6 адамның оқуы кәдімгі дейін төленіп жатыр студенттің. Сол 1-2 кәсіпкердің арқасында. Ал өзің былай өзіңнің ақшаңнан жүріп беретін кездер бола ма? Менің жүріп беретін кезімде менде жұмыста 4 жыл бұрын сіз менің партнерымсыз, мына шаруа, кішкентай шаруа болса да 50-50 деп келіскен бауырым бар. Әлі соңғы кезде 50-50, бірақ мен оған айтқам, бізде үшінші адам болады, ол үшінші адам Құдай деп Алла Тағала. Сондықтан бізде бөлінетін ақша 3-ке бөлінеді. Үшінші сол төбемізде сол Алла Тағаланың қалауымен керекті жарақты адамдарға қолымыздан келгенше көмектесеміз. Мен қазір айтпаймын, ойбай миллиондап беріп отырық, 100 мыңдап беріп отырық, қолдан келгенше береміз. Енді қазір қарап отырсақ, бір айына 3-4 сұхбатың шығады, кейде 2 деген сияқты. Өзің қазір осы алдағы уақытта жазғың келіп жүрген бір кімдер бар? Кімдердің артынан қазір жүрсің мысалы? Бермей жүргендер бар ма интервью? Мен енді кім шыққан дұрыс сен? Мен енді адамдардың артынан көп жүгірмеймін. 1-2 мәрте хабарласам, сол уақытта әйтеуір әжептәуір уақыт өтіп кетеді. Солардың бірі дүйсенбі күні Болат Әбілевпен сұхбат болады. Содан кейін Ғалымжан Жақияновтан болады деген ниеттемін. Амандық болса скайп арқылы. Ол кісіге қоятын сұрақтарым бар. Сосын қалғанын өздеріңіз көріп жатарсыздар. Бекболатпен жазамандар. Бекболат маған қызық емес. Енді YouTube арнаң жайында айтайықшы, қонақпен өзің келсесің, иә? Өзім келсемін. Барлық нәрсеге өзің араласасың. Мен өзім жүргізушімін. Өзім сұрағын дайындаймын. Өзім келген қонақты зерттеймін бүгінгі шығысына дейін. Өзім қонақ редактормын. Бәріне хабарласам, өзім локация табамын, өзім монтажда отырамын, өзім операторға жауап беремін. 7 қызметті өзім атқарамын. Өзім жарайды, 8-сін айтпай қояйын. Сенің ойынша топ 5 қазақ контентіндегі YouTube каналдар кім? Мен енді о баста айтқам, және тағы да айтамын,
менің YouTube-ыма жазылып, мені көрудің керек емес. Менің YouTube-ыма жазылыңдар деп мен айтпаймын. Өзім айтпаймын. Айтқым да келмейді. Өйткені адамның өз шешу керек. Жазыла ма, қоя ма, мен қайыршы емеспін. Және де менің мақсатым топ 5-ке кіру емес. Мен 40-шы, 50-шы бір ютубер болып жүре берейін. Мен өзгелер сияқты қызыл нәске киіп, платава деді. Маған қажет емес. Мемлекеттен YouTube-қа тендер бөлдіріп, ақша бөлдіріп. Сондайлар да бар ма? Енді әрине ондайлар да бар. YouTube-қа ақша бере ма мемлекет? Қалай бермейді YouTube-қа. Өйткені YouTube қазір номер бір болып тұрса. Мемлекеттің пропагандасын жасау керек қой. Өздерінің қойған цель бар, мақсат бар. Жарнамалау керек. Партиялар мысалы алдағы уақытта президенттік сайлау келе жатыр. Парламент таратылуы мүмкін, жаңа депутаттар келе жатыр. Сонда барлығының мақсаты шығу жылтыр жерге. Әрине әркім өзінің артын ойлайды. YouTube каналда жазылушылар саны 400 мыңнан асты. Кеше қарап отырсақ, Instagram-ың 100 мыңнан асыпты. Иә. Ешқандай ботсыз, ешқандай таргетсіз. Instagram одан көп болу керек пе еді негізі? Instagram дамыту өте қиын. Өте қиын. Өйткені Instagram-да халыққа олар мысалға көпшілік жүгерінің талқанын жесе, оларға арпаның талқанын берудің қажет емес. Немесе бағанағы ненің жалпы мынау жүгері бар, арпа бар, талқан бар қажет емес. Өзінікін өзіне беріп отыру керек. Адам жалықтырып жібересің, қызықты нәрсе салып отыру керек. Үнемі бір кісілерді сынай беруге болмайды. Бір кісілерді мақтауға болмайды. Өйткені халық бір пәсе жек көріп кетеді. Инстаграмның құдіреті сондай. Инстаграмда әрине болады, бот создавать етіп бір 500 мың подписчик қылу. Бірақ ол не қажеті бар ол жерде 500 мың подписчигім болып, 10 комментарий болып, бір 5 мың лайк болса. Өте көп сыйлықтар аласың. Жаңа айттық қой, барын біріктірсек, Гагарин парктегі квартирадан да қымбат дүние шығу керек. Қандай сыйлықтар алдың осы уақытқа дейін? Кеше біреу айфон сыйлап жатыр, біреу көлік, біреу квартира деген сияқты. Иә, мен сыйлық қазір сізге келе жатқан кезде де алып келе жатырмын бір сыйлық. Маған сыйлайтын шығарсың. Бірақ оны жарияламауымды өтінді. Сол кісінің атын айтуым керек емес, ол кісі бір не емес. Қатардағы жауынгер кәсіпкер. Жоқ, оның атын айтпауға болады, бірақ сыйлығын айтуға болады шығар. Сыйлығын айтуға болады, иә. Не нәрсе? Сыйлығы 2 миллион теңгенің көкпардың аты. Өзің негізі сол көкпарға көп нәрсеге жақынсың. Жылқыны өз басым қазір әкеп мінгізген жоқ, бірақ телефоннан хабарласып жақында ғана өзіміз дайындап отқан көкпардың жылқысы бар, соның ішінен таңдап ал деді біреуін. Құны 2 миллион теңге тұрады деді. Бәйгеге ат қосатындай бір жағдайға да жетіп қалған шығарсың. Бәйгеге ат қосу әлі ерте. Ол үшін адам өзінің кемеліне келу керек, жілік майы толысу керек. Сондықтан ол аттарды да баптау керек. Конечно, дұрыс болу керек. Мал шаруашылығымен де параллельно айналып жатсың. Мал шаруашылығым бірінші қатарда. Қорада қанша жылқы? Қазақта малдың санын айтуға болмайды. Не себепті оны аштың? Бәрін бір уақытта көп нәрсемен айналысып жатсың. Ол өзінің нәтижесін беріп жатыр ма? Әр адам менің бір жыл ғана уақытым бар, өмірім бар деп өмір сүру керек. Бір жылдан кейін түрлі жағдай болады деп. Бір жыл емес, біздің 5 минуттан кейін өміріміз білмейміз. Қазір жолдың арғы бетіне шыққан кезде машина қағып кететін болса, ол тірі қалу тірі қалмауымыз бір Құдайдың қолында. Сондықтан уақыт өте қысқа, жасау керек, ең басты біреудің алғашын аттамау керек. Жоқшылықты көріп өскен азаматпыз, нанның қоқымының қадірін білеміз. Көңіл Байшүкенов. Қатты сыйлайтын азаматтар. Сенің көңіліңді де тауып жүр ма, әлде сен оның көңілін тауып жүрсің? Бізде қазақта құрып қалған сұрақтардың бірі осы. Біреу-біреудің көңілін, ол біреу-біреудің көңілін табатын ол қыз бен жігіт емес. Көңіл табу деген енді ол несі? Көңіл табу деген бергіш бектер мен пергіш бектердің әңгімесі. Біреу-біреуді береді, біреу-біреуді береді, соған сол. Көңіл бір-бірінің көңілін табады. Ал көңілге шын көңілмен? Ал қазақтың мүйізі қарағайдай азаматтары, олар бір-бірімен жақын болу керек.
бір-бірлерін сүйреу керек. Мысалға, енді өзіңізде, осы мен қателеспесем, қазір осы Дулат Асакиев мырзаның қорын бойынша, сіз сол қорды басқарасыз, сол қордан шығады видео. Сол кісіні алып қарайықшы. Дулат Асакиев мырза өте болашағы жарқын, пысық, мықты жігіттердің бірі. Енді қазақтың пысық азаматтары көп қой, бірақ не істеді деп қарайықшы. Кеше Ақсуатта берген бәйгені алып қарайық. Бір жылқының бағын жақты да оқсы. Және де оқсы, ол жылқының иесі өмірінің соңына дейін соны айтып өтеді. Немере шөбірелері айтады, менің атамның жылқысы осындай шақырымда келіпті, сұмдық деп. Оны ұйымдастырған кім? Себеші болған кім? Қазақша күресті ұйымдастырып жатыр, айтысты ұйымдастырып жатыр. Иә? Жасап жатыр ма? Жасап жатыр. А біз сондай азаматтарды айту керекпіз ба? Рауан, сен сол кісінің қасында жүрсіз. Мысалы, мен сіз деп сөйлеймін. Рауан мырза, сіз сол кісінің қасында жүрсіз. Сіздің көңіліңіз тауып жатыр ма? Сіз ол кісінің көңілін тауып жатырсыз ба дейтін болсам, мен адам емеспін да. Өйткені сіздің бойыңызда потенциал бар. Сіз сол потенциалды көріп, сізге осындай мүмкіндік беріп отыр ол кісі. Сол арқылы сіздер дамып отырсыздар. Иә? Мысалға, бір-бірлеріңізді керек жерде көтересіздер. Керек жерде көрсетесіздер. Сондықтан қазақтың осындай азаматтары бастары қосылғанына мен өз басым қуанамын. Көңілбай мырзаға келетін болсақ, ол кісімен таныстыруыма бізде Айбар деген азамат бар. Айбар бауырымыз таныстырған. Сол арқылы дәм тұзымыз Құдайға шүкір жарасып, сіз біздесіп, табақтас болып, ол кісімен араласып жатқан жайымыз бар. Ол кісіге деген құрметім биік. Сол компания жарнамасын қоясың? Міндетті түрде компаниясының жарнамасын қоямын, өйткені мен ол кісіге уәде бергем сол бойынша. Уәде Құдай сөзі. Ал оның компаниясынан алған пәтер тегін алдың ба, әлде ел сияқты кезекке тұрып алдың ба? Жоқ, ол кісінің біреудің кезегінен аттап кеткен жоқсың? Енді ол кезектен аттап кету, бірдеңе деудің дұрыс емес шығар. Оның бәрі құжат бойынша тұр ғой сол компанияда. Мен бір жыл бұрын пәтерге былтыр февраль айында мен ол кісіде барып пәтерге тұрған. Алматыда менің пәтерім жоқ екенін жақсы білесіз. Тұруымның да себебі солай тұрып бір үй болып тұрса деген ниетім болды. Соң биыл наурыз айында сол пәтерімді алдым. Және пәтердің ай сайын ақысын төлеп жатырмын, 110 мың теңге. Неше жыл? Ұзақ па? 5-6 жыл шығар. Аманат Драйв туралы енді түрлі пікірлер айтылады, оны жарайды, айтпай қояйық. Бір салғыны өзіңе де тиіп жатқан жоқ па? Неге сен жарнамалайсың деген сияқты? Енді жалпы қалай айтсам болады, көш деген жүре-жүре келеді сөйледі ғой. Бәрі бір пәсте болып кетпейді ғой. Енді небәрі ашылғанда компанияның 1,5-2 жыл ғана болған. Сол жылдың ішінде қаншама азаматтар көлік алып жатыр, басқа қылып жатыр. Оның қасында менің достарым қаншамасы көлік алды Драйв арқылы, қаншамасы үй алды. Құдайға шүкір. Тағы да сенің көп жарнамалайтын бұл мал табу. Одан қандай мал таптыңдар? Мал табу мен, мен мал табуда Ербол ағамыз мал табуды басқарады. Ол азаматты негізі мүмкіндік болса келешек ауыл шаруашылық министрі қып қою керек. Нағыз министр болатын азаматтардың бірі. Қай жағынан алсаңыз да, сол ауыл шаруашылық министрі жасай алмай жатқан істі оқыс жасап жатыр. Бізде білесіз де, ауыл шаруашылық министрлігінде бықсыған былықтар өте көп. Қарапайым жыл сайын бруцеллез, туберкулезге бәленбай миллион теңгеге вакцинасын басқасын егіп жатады. Ол кісі қандай нәрсе әкелген ғой Турциядан. 3 минутта кез келген малдың қанын аласты, приборға салсаңыз, ол бруцеллез бе, туберкулез бе айтып береді. Көрдіңіз бе? Егер ол бруцеллез болса, туберкулез болса, апарып өртеп тастайсыз, шағып тастайсыз. Етін жемейсіз. Оның бағасы небәрі 4-6 теңге тұрады. 3 теңге ма, 4 теңге. Кез келген азамат базардан ет алғанда соны тексересіз болады да. Сол нәрсеге біздің министрліктің миы жетпеді ғой. Сол кісі соны алып кеп, өз алып кеп, өз жасап, одан бөлек мал табу деген сайтты жасады. Мысалға, кез келген сайттың өкілін өзіңіз білесіз ғой. Өзге ұлттар өкілі, солай тұр, сол Ерекең өзі жасап, Ербол ағамыз сол шаруаны дөңгелетіп жатыр бүгінгі таңда. Бірақ қалай танысқанымыз болса, ол кісіге мен 31-ші арнаны қарап отырсам, сол кісінің жарнамасы шығып жатыр мал табу туралы. Сосын мен ЕРА-ға хабарластым. YouTube жаңадан бастап жатқан кезім, подписчигім 3000 менің сол кезде YouTube-та. Ербол мырза, сізбен жолығайын деп едім. Жақсы, келе ғой деді. Сонымен Шаляпинадағы үйіне бардым. Үйіне барып, шай ішіп отырып, ол кісіге ұсыныс айттым. Аға,
Енді Алла қаласа бүгін үшін болса ертең 30 мың болуы мүмкін подписчигім. Маған сеніңіз, мен қазір үгізде Көңілбай мырзаны ешкім танымаймын. Маған қазір қолдау керек. Өйткені мен үгізде кәсібімде жоқ менің. Оператордың жарнамаларын, операторлардың еңбектерін, монтажердің еңбегін төлей алмаймын. Сіз маған ай сайын тиім беріп тұрасыз ба дедім. Ол кісі қанша берейін деді. Сөзде менің аузыма түскен сума енді аға бір 100 мың, 130 мың болса болады деді. Ол өзім емес, сол монтажерлерге бір айға сондай кетеді деді оператор. Сол договормен әлі жұмыс істеп жатырсың. Сол договормен шығарда договор жоқ. Енді ауша иә. Жігітше алақаны алыстық. Қазір мысалы, ол кісі маған 4-5 мәрте айтты. Нұреке, давай ақшаны көбейтейін, өсірейін. Давай көбейтейін. Мен ол кісіге айттым, мен осы қазақ жерінде тірі тұрған кезде өмірімнің соңына дейін мен YouTube-ым өсетін болса, дамитын болса, 1 миллион болса да, сіздің ешқашан жарнамаңыз кетпейді. Мен ол кісіден әлі 130 мың теңге алып тұрам. Мен ол кісіге айтқам, менен бөлек Мақсат Толықбай деген бауырыңыз бар, оған да көмектесіңіз деп. Мақсат Толықбай Астанаға жұмысқа тұрған кезде тайтайлап пәтерінің ақысы бар, басқасы бар. Сол Ербол ағамыздың мал табуының арқасында пәтер төленіп тұрған, оны ешкім жоққа шығармайды. Сондай азамат. Бірақ Мақсат кейіннен бәлкім өскеннен кейін шығар, бәлкім өнгеннен кейін шығар. Ол кісіні сәл бағанағы танымай кеткен сияқты маған сыңай танытты. Бірақ адам қиналған кездегі жеген құйқаңын дәмін ешқашан ұмытпау керек. Сіз байқайсыз ба? Мысалға, мен маған көмектескен адамды мен өмір бақи ұмытпаймын. Өзіңіз білесіз ғой. Ал маған жауап алған адамдар, енді өзіңіз білесіз қайда кетіп жатқандарын. Достыққа деген берік болу керек та адам деген. Сол менде сондай қағида. Аманжолмен достыңдар ма? Әрине доспыз. Араларында бірден болды ма? Туған күніме шақырдым ертеңге. Жоқ, туған күнімен шақырғаннан бөлек. Жоқ, не болады бізде? Менде суреттер жиі салмай кетті. Енді салмай кеткен сияқты кету деген сияқты. Отписка еткен кезде енді ол кісі менен отписка еткен шығар, мен бірақ подписымын ол кісіде. Ол кісі жалпы қазақтың әрбір азаматы, оны өзің білесің. Мен 24 сағат телефонды көтеремін. Маған қоңырау түсетін болса, мен кері хабарласам. Ол менің міндетім. Мен ешкімге көзің соқыр, құлағың кесік, мұрның пұшық екен деп айтқан емеспін. Бәріне бұны енді айтып отырған себебім, бір Аманжолды оқып отырған кезде бір пост жазған болатын, қасында жүрген мысалы біраз азаматтар кері бұрылып кетті деген сияқты бір сыңайда болды. Оның қатарында мен жоқ. Қатарында барсың ба, жоқсың ба? Жоқ, мен оның қатарында. Оның қатарында мен егер болсам, кеше Royal Tulip-та 800 адамға семинар берген кезде басы қасында мен жүрдім ғой. Қай кезде ол? 2 жыл бұрын ба? Жоқ, 2 ай бұрын болды ғой. 2 ай бұрын Royal Tulip-те екінші мәрте берді. Беретіндер сөйтіп беріп алсын. Кітап жаздың? Жаздым. Бірақ шығарманың көпшілік. Мен шығарған жоқпын, маған шектеу қойып тастады. Кім қойды шектеу? Кісілер қойды. Ағалар ма, ақыл кеңес беріп керек емес деп па? Ағалар емес. Сен шыққанда шектеуге көнбейтін едің ғой? Мәселе шектеуге көнбеген емес. Ол мен қай уақытта шектеуге көнбеймін. YouTube-та мына мәселені шығарма, мына мәселені алып тұста, менің сұхбатымды алып тұста, үйтіп тұста, бүйтіп тұста деген нәрсеге мен айтамын. Көкі, аяғыңызбен келдіңіз бе? Келдіңіз. Дарылдап сөйледіңіз бе? Сөйледіңіз. Енді демалыңыз деймін. Енді ары қарай сіздің маған әңгімеңізде, темаңызда адамдарға айтатын бағанағы неше түрлі жігіттеріңіз маған қызық емес деймін. Ал мен кітапты жалпы мен жазушы емеспін ғой. Жоқ, сонда да кітапта сен жаман нәрсе жазған жоқсың. Сен кітапта кәдімгі бүгінгі күннің өзекті мәселесін арқау етіп алдың, көтердің. Сіз сөйтіп ойлайсыз ғой, өзекті мәселе деп. Бірақ ол жерде мысқыл бар ғой. Жоқ, сол біреудің мысқылы біреудің сөзіне сонда құлақ асып ары қарай таратпай қойдың ба? Әлде бір кәдімгідей бір қорқыту үркіту болды ма сонда? Қалай түсінуге болады? Қорқыту үркіту де ол бәрі болды. Енді ол кітаптар? Енді ол кітапты неше данамен шығып еді олар? Мыңмен, мың тираж. Нешеуі жатыр? Оң кітапты ғана тараттым ғой сіздерге. Біз бірінші оқырмандар екенбіз ғой. Иә. Ол кітапты болашақта көзі кететіндер кетсін. Атауы қалай? Керек емес айтып. Жүзікшіге байланысты әйтеуір, иә, мен атымды қалдым. Не жүзікші екенін сіз түсінген жоқсыз. Бірақ мен сіздің офисіңізге барған кезде сол кітап тұрды. Жоқ, ол тұрды, ол сізді алып тұрды деген үшін. Ол енді ол мен сатып жатқан жоқпын, офиста тұр ғой. Өзіңнің бар ғой көпшілікке өз сұхбаттарыңда бір
сұхбат аяқталып жатқан кезде бір сұрақ қоясың ғой. Сол сұрақты мен айтпай қояйын, сол сұраққа өзің жауап берші. Жоқ, сіз қоя беріңіз маған, мен айтпасам мен қалай жауап берем? Мен білмеймін. Өлгеннен кейін Алла мен кесіге барған кезде арғай? Не болады деп айтасың, не істейсің? Не деп кешірім сұрайсың ба, не істейсің деген сияқты ма? Ол сұрақ өзіме қойылатын болса, ол сұрақты әрбір азамат күнде жатар кезде өзіне қою керек деп ойлаймын. Өйткені енді сіз де бес уақыт намаз оқисыз ғой, білесіз енді. Мысалға кезінде сахабаларымыздың кезінде пайғамбарларымыздың кезінде әрбір сахабаға айтады екен. Үйіңнің жанынан кішкентай көр қасық қой. Күнде азанда шыққан сайын сол көрге қарап тәубеңе келесің деп. Сондықтан әрбір қазақ күнде өзінің тәубесіне келіп отыру керек. Біріншіден күн атқан кезде күнді көрген үшін ия Алла құдіретті Алла рахмет осындай күн сәулесін көргеніме деп. Екіншіден өзін дүниеге алып келген әке-шешесінің аман болып қасында жүргені үшін. Отбасы, әйелі, бауырлары, ағайын туысқандары, әулеті аман есен жүргені үшін. Бізде де мысалы қазақта сөз бар. Ер азаматтардың көпшілігі олар тіл көзден кетеді. Олар өзінің ажалынан кетпейді. Сұқтанғаннан, көре алмауынан, мысалға сіз де бағана айтып отырсыз ғой, 5 жылдың ішінде баяғы Нұрсейітті білеміз, былай айтқан кезде жүрген бір тәпішке біреу едім, қазір мысалға 100 есе қымбат көлікпен жүрсің деп. Туфли болдың дейсің, мықты туфли. Оның өзі сұқтанғанның белгісі, көре алмаушылықтың белгісі. Менің әрбір досым өссе, әрбір досым өнсе мен қуанамын. Неге қуанамын? Сіз үшін қуанып жатқандар да бар шығар. Иә, неге қуанамын? Өйткені ол досым менің бір қуанышым болған кезде менің досым керемет болып жүргені маған приятно, да? Маған одан асқан бақыт жоқ. Мен қиналған уақытта ағайыннан жатардық дейді, мен досыма хабарласып, досым бір көмегін керек еді дегенде, болды Нұреке деп көмектесіп жіберген кезде мен ғажап дүниеде болшы. Ол критический состояние тұрған кезде ондай сәттер өте аз болады. Сондықтан мен әрбір досым өссін, өркендесін, дамысын, байысын. Ал ақыретте мен жаратқан мен жүздесетін болсам, ол кісі сондай маған сұрақ қоятын болса, иә, мен айтатын едім, мен өмірде өзімнің отбасымды асырау үшін, әулетімнің жүгін арқалап жүру үшін бағанағы осындай саудамен айналыстым. Иә, арасында бір өзінің жүрегіне тиетін сұрақ қойған шығармын, ол енді мен енді салам ғой, енді ары қарай ол кісі өзі шешеді. Тозаққа десе тозаққа жіберсін, жұмаққа десе жұмаққа, бірақ мен енді бір жұмаққа ұмтылатындардың қатарында емеспін. Өмірімнің соңына дейін жұмақта хор қыздарын көріп өтейін деп. Аллаға шүкір осы өмірде жұмақ. Бірінші осы өмірдің жұмағын біз дұрыстап түсініп алу керекпіз. Осы өмірдің жұмағы екеуміздің осылай тілдесіп отқанымыз. Даяршыға қолымыздан келгенше нан алып кел, сүт алып кел десе алып келеді, соны ішеміз, жейміз. Бұл өмірдің тозағы түрме, тар қапас. Сіз ол жақта нан жеймін, су ішемін деп айтпайсыз. Оны өздеріне береді. Сондықтан осы өмірдің жұмағы мен тозағын дұрыс түсінейік. Содан кейін біреудің ала жібін аттамайық, үлкен сыйлайық, кішіге құрмет көрсетейік. Сосын ана өмірге ақырындап Алла қаласа дайындаламыз. Ал тура сұраққа тура жауап берейін, Алла тағаланың өзі шешеді. Мен дайынмын қай жағына жіберсе де. Енді бір әуесің, соңын қоямыз, бір әуесің мысалы кезінде бір қасқырлар бағатынсың, иттерге бір әуестігің болатын, ит төбелестер кездерінде болды. Қойдың ғой бәрін? Бәрін қойдым. Уақыт болмай кетті ме, әлде бірден сен түсіндің ба? Жүре-жүре келе көш түзеледі дейді. Ол жануардың жанын қинау, төбелестіру басқа, ол ер азаматтарында жолын байлайтын өзім мен түсіндім. Адамның жолы байланады екен. Соны түсініп, өзім үйдегі тұрған бес итін вольер тұр қазір, бәрі қаңырап бос тұр. Бірде бір ит жоқ? Жоқ. Ауламда бір ит бар, Дагестаннан, Чешенстаннан алып келген. Сол бос жүреді, өзімен өзі тіпті байлағым да келмейді. Жануарға деген құрметім. Көкжалдар? Көкжалдардың барлығын қолымнан келгенше жіберетін жерге жібердім. Үйрек бағу, тауықтар кезінде? Тауық әлі бағам. Жалпы қолынан енді скелетін алматысың ғой? Тауық әлі бағам. Сен үйіңе барған кезде
қарап отырсаң, мысалы, көңілің толады далада, ағаштар, гүлдер егіп қоясын, үйректер жүреді, лақтар болушы еді, бір ешкілер деген сияқты. Ондайға енді гүлге есік алдында алмағашқа деген әуестігім сұмдық. Жақсы көремін. Ал жаңа ешкі лақ дегендер бар ма? Ешкі лақ ауылда бар. Енді санал сағаттар мен бұйырса туған күнің келе жатыр. Е? Жаңа жас. Рахмет. Құтты болсын жаңа жасың. Енді бір өткен шаққа кішкене болса да саяхаттап барған сияқтымыз. Өмірге деген бір ренішің жоқ па сенің осы? Өмірге деген ешқандай ренішім жоқ. Құдайға мың да бір тәуба. Осы өмірге келіп ешқандай арнада әйтеуір бір жарқ етіп жанбасақ та әйтеуір бізді осы YouTube арқылы шамалы болса да бір тамшы болса да кішкене танымал болып отырық. Оған мың да бір шүкір. Бұл менің 10%-ға жеткенім деп есептеймін. Алдағы уақытта 90%-ым бар. Көріңіздер. Ешқандай мемлекеттің ықпалынсыз да жетістікке жетуге болатынын көрсетеміз. Туған күніңіз қай жерде өтеді? Туған күнім Құдай амандығын берсе Алмарасында өтеді. Жылда туған күнді атап өтуді дағдыға айналдырғансың? Мен дағдыға өзім айналдырғым келмейтін еді. Менің қасымдағы достарым өздерінің туған күндеріне шақырғаннан кейін сосын мен туған күнім жақындаған кезде Нұреке туған күн қай жерде өтеді дегеннен кейін мен көңілім қалдырмай жасауға тырысамын міндетті түрде. И жылда туған күнімді жыл сайын бір бүгін бас қосқан жігіттер ертең басқа жігіттермен танысып орта кеңесе деген ниетті өткізем. Былтырғы үлкендің иә екі жыл бұрын болды. Былтыр болды. Туған күнімде. Былтыр болды. Ертеңде бір жақсы сыйлықтар енді кесін. Ертең енді мен өз басым жақсы бір сыйлық сол былтырғы көлік мінгізген кісі айтқан еді, бірақ мен ол кісіге өзім рахметімді айтып алды деп есептеңіз дедім. Өйткені әр нәрсенің өзінің шегі бар. Осыған да шүкір. Дәлелдейсің ол керек. Жақсы, таңдайсың ба жүрейік? Иә, сәттілік. Шындығында енді бүгінгі әңгімең ұнап отыр. Өте бір жақсы. Өйткені шынымен уақыт өте келе көп нәрсені түсінеді ғой адамдар. Сен де мысалға 5 жыл бұрынғы мысалға Нұрсейіттің біз жағдайда тұрған жоқпыз. Мысалға қалай өзіңнің ойлау қабілетің дүниең болса, қазір сен мысалы өзгересің. Өйткені 5 жылда өзің көргенің бар, тоқығаның бар, оқығаның бар деген сияқты. Сондықтан да дами бер, жақсы осылай өрең кеңейе берсін. Мына достарың қоршап жүрсін, өзің айтпақшы. Ең басы дені сау болсын, сол 90%-ды жүзеге асырып барып. Рахмет. Рахмет. Ол жағдайға байланысты ол айтылатын әңгіме ғой, дұрыс қой. Каналдың алдында бәріміз жұмыстан қайтып бара жатқанда сол біз әріптестер күшті-күшті машинеге мініп отырып бара жатады. Сол армандайсың ғой, менде де бірден отылатын машина болса екен депші. Сол кезде аккумуляторымды орып канал қойып қоямын жылы жерге. Сонда ол отылмай қалады, итереді қыздар бәрі болып. Енді ол керемет кездер. Одан мен ешқандай арланбаймын. Адам үздіксіз ұмтылу керек, даму керек. Өзінің жіберген қателіктермен күресу керек. Сондай, бірақ енді біраз жасайтын жұмыстар бар. Қаладағы кафелердің бірінде $100 таратты дейді ол сен. Жоқ. Ол маған қатысып, мен біреуге қазір ақша беретін деңгейде емеспін. Ондай жалпы бір кафеде отырып алып ақша тарататындай деңгейде емеспін. Ондай деңгейде болмай қояйын. Бәлкім кездерім болатын шығар, иә, мен көңілім қандай екенін жақсы білесіз. Шын көңілмен қолдан келгенше қолдап тұрамын жігіттерді. Ешқашанда мен көкірегімді итеріп неткен емеспін. Ашуланатын сәттерім болады, тез тарайды бірақ ашу. Братва деген нәрселермен өте жақсы араласатын сияқтысың. Өйткені суреттеріңде кейбір сәттерде стористерін қарап отырсақ, сондай адамдармен бір дастархандас болып отырған сәттерін көреміз. Тіпті жақын арада бүкіл достарын жинап алып Өзбекстанға да барып қайтыңдар. Иә, атақты анау кісіге туған күні болды ғой, қателеспесем. Иә, ол кісімен қалай жаңа сұхбат алдым, жарайды, түсінікті. Одан кейін де жақсы араласып кеттіңдер ма? Жалпы содан кейін сен сол үстіңде бір сондай азаматтар бар, өзі де бір жаңағы трескенді жақсы көреді деп жатады, өзінде де бір несі бар деген сияқты. Жүректі жігіт дейді ғой сен. Енді
Жалпы жүректілікке келетін болсақ, ол қазақтың әрбір азаматы жүректі ғой. Енді Құдай өзі сақтасын. Осы комментарийде жазып жатады. Құдай өзі сақтасын. Біреудің аяғының астында қалып, аузымыздан қарағанымыз аққан күн болған емес, ондай күн болмай қойсын. Кезілген сәтте дұрысынан шешуге тұрсамыз, болмай жатса енді оған реніш жоқ. Ал мына жағына келетін болсақ, братва деген ол дұрыс ұғымы емес шығар. Өздеріне жақын тартып жүрген жоқ па деген осы? Жоқ, ешкім жақын тартып жүрген жоқ. Ол қазақтың азаматтары түкті жүректі спортпен айналысатын азаматтар, ешқандай братваға қатысы жоқ. Сол күнделікті өзінің жаттығуын жасайды. Олимпиадаға барған азаматтар бар, оның ішінде жүлдегер болған, Азияның чемпионы болған азаматтар бар. Солармен араласамыз қолымыздан келгенше. 90 жылы сен мысалы бір 20 жаста болсаң, сол жолда жүретін сияқтысың ғой. Ол кезде мүмкін. Мүмкін е? Өйткені бір табиғатың келеді де ішіне. Өйткені әр заманның өзінің ыңғайымен өмір сүру керек. Ал бағана Өзбекстанға келетін болсақ, мен ол кісіден бір жыл бұрын сұхбат алған, бірақ өзінің 73 жас мерейтойына ол кісінің өзінің тарапынан ұсыныс түсіпті. Маған бір жеті бұрын көмекшісі хабарласып айтты, нұреке сіз шақырып жатыр деп. Мен ол кісіге айтқан жауабым, мен лайықсызбын, мен бармай қояйын дегенде, жоқ келу керексің деген ол кісі талап қойыпты. Сосын менде бір өтініш болды, ондай болса мен қасымда білмеймін ғой менің жақта енді. Тегін адамдар бармайды, әлемнің түкпір түкпірінен келіп жатыр. Шенділерінен бастап шекпенділеріне дейін бәрі жүр. Сол кезде өзімнің қасымда бағанағы Данияр Беркінбаев деген азамат бар. Сосын Дәурен деген азаматтарды қасыма алып барғаным бар. Шапан жапты үстілеріне. Сендер не апарыңдар? Аламан көрпешесі бер. Аламан көрпешесі. Неше адам аламан көрпешесі бер? Бәрі сұхбатты алғандарға бересің ғой? Мен міндетті түрде беремін. Мен барлығына беремін. Мен сол аламан көрпешесі бар басқа заттарды жарыққа шығарғанда бүгінгі таңда түкірігі жерге тимейтін менің әріптестерім айтқан, белден төмен әңгіме айтып кетіпсің, не болды соншама деп. Сонымен мен өзім апта сайын жұмыстағы камераны қарасам, осыдан екі ай бұрын жұмысқа келіп, бір оныншытығын өзі алып кетіп бара жатыр сол азамат. Сосын енді түсіне бастағандай, расыменде бір тұрпайы болды да басынан. Иә, өзіне хабарласып айтып едім. Сонымен ол айтады маған, нұреке, автокөліктің де өзінің майы таусылатын уақыты болады екен, бензин ірітетін уақыты болады екен. Менде кейде түнде зажиганием жанып қалады дейді. Де біріншіден кейін ұйықтап қалатын әдетім болды дейді. Сол үшін алып жатырмын дейді. Мен айтамын, ондайды жасырмай айтсайшы маған, мен саған одан да күшті дүниесін беремін. Өзің түнгі аламанның алдысың, иә? Жоқ, енді ол енді бүйтіп алдысың деген сұрақ ол. Өзің сатып та ішесің ғой, өзіңіз ойлап қараңызшы. Неше түрлі аламан көрпешесінде отырасың, аттың үстінде отырасың. Енді сіз мені байқадыңыз ба? Түнде бір таң сағат 4-те, 5-те мен постоянно онлайн болып тұратын. Мен күніне бір 4 сағат ұйықтайтын адаммын ғой, мен сол ұйқыға зәру адаммын, мен ұйықтай алмаймын. Жүрегімді барып түсірсем, олар айтады, енді осындай енді бұйырған жасын өмір сүресің, бірақ тыныштық жоқ дейді. Не істеймін мен, сондаймын енді. Қыбырлай беремін, бірдеңе істей беремін. Дұрыс жауап берген сияқтымын жоқ сұрағыңыз. Жақсы, онда аяқтайық осы жерде. Жақсы. Рахмет, алдағы уақыт енді бұйырса бере жатасың тағы сұхбаттарыңды. Келгеніңе рахмет. Сіздердің де шақырғандарыңызға көп рахмет. Аман болайық. Қазақ елі аман болсын, қазақ елінде шынымен жаңа Қазақстан болсын, ескі Қазақстанның өкілдерінің бәрі кетсін, елді басқарып отырған 160 депутат дедім ба, сол 160 депутаттардың елді басқарып отырған 160 олигарх дедім ба, сол 160 олигархтардың барлығы елдің алдына жауап берсін қалай байыған. Қазақ елі оңып тұрған жоқ, ауылда кедей кепшік толып жатыр. Ауылдан үй соққан адамға субсидия берсін мемлекет, тек мал алған емес, өтірік емес, шынымен берсін. Ауылға дипломмен барған балдарға шынымен жағдайын жасасын. Ауылды біз бүгін ертең көтермесек, ертең Раука, енді өзің қара асфальтта өскен азаматсың ғой, бірақ ауылдың жағдайы өте нашар. Менің бар тілегім сол, ауылға көңіл бөлейік, мықты азаматтар көп болсын, ауылымыз көркіндетейік, өркендетейік. Жақсы, рахмет. Осы сөзің афоризмге айналсын, жылқышыбай айтып жатыр.